болады. Бүгін орталық сайлау комиссиясы Нұрсұлтан Назарбаевты 3 сәуірде өтетін президенттік сайлауға алғашқы кандидат ретінде тіркеді. Мұнымен қатар президенттіктен үміткер Мэлс Елеусизов пен Толыбай Баймурзин мемлекеттік тілді меңгергендігі жөнінде лингвистикалық комиссия алдындағы емтихан тапсырды. Саят Жөкенұлы баяндайды. Бүгін орталық сайлау комиссиясының мүшелері Нұрсұлтан Назарбаевтың құжаттарын қарастыра келе, оларды сайлау туралы заңның талаптарына сәйкес деп тауып, президенттікке кандидат ретінде тіркеу туралы қаулы қабылдады. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты қолдап республиканың 16 өңірінен 717340 сайлаушының қолы жиналған. Бұл белсенді сайлау құқығы бар азаматтардың 8-ге жуық пайызы. Кандидат тіркеу үшін талап етілетін барлық құжаттарды тапсырды. Астана уақытымен сағат күндізгі 11-де президенттіктен үміткер Толыбай Баймурзин лингвистикалық емтихан тапсырды. Лингвистикалық комиссия төрағасы Мырзатай Жолдасбековтің айтуынша шығарма сауатсыз жазылған. Бас аяғы 52 қате кеткен. Мәнерлеп оқуы да мәнді емес. Ауызша сөйлеуде де тақырып ашылмаған. Осылайша Толыбай Баймурзин сыннан өте алмады. Сіздің көңіліңізге келмесін. Біз мына лингвистикалық комиссияның мүшелері сіз өз ана тіліңізді еркін меңгермеген. Ал түсіп, президент сайлауына түсуге ниетті тағы бір үміткер, белгілі эколог Мэлс Елеусизов те лингвистикалық комиссия алдында өзінің мемлекеттік тілді меңгеру деңгейін көрсетті. Бір жарым сағатқа созылған емтихан барысында ол өзінің қазақ тілін еркін меңгергендігін дәлелдеді. Мырзатай Жолдасбековтің пікірінше, Мэлс Елеусизов бұл істе соңғы жылдар үлкен жетістікке жетіп үлгерген. Лингвистикалық комиссияның қорытындысы Қазақстан Республикасы президенттігінен үміткер азамат Елеусізов Мелс Хамзаулы қазақ тілін еркін меңгерген. Бүгін тағы орталық сайлау комиссиясына Жақсыбай Базылбаев осымен 3-ші рет президенттік сайлауға түсу үшін өтініш бергені мәлім болды. Ол президент сайлауына қатысуға талпынып отырған 17-ші азамат. Естеріңізге сала кетейік, орталық сайлау комиссиясында үміткерлерді тіркеу жұмысы 20 ақпанға дейін жалғасады. Саят Жөкенұлы, Рүстем Рүстемов.